Барлықтарына сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұршла. Қалайсыздар? Бұл біздің каналымыздағы жаңа видео. Бұл видеода, достар, біздің осы Brawl Pass'тан тағы да сундуктарды ашатын боламыз. Достар, қараңыздар, бізде мына жерде өткен видеода, кімнің есінде, достар, біздің мына 50 очки сыйлығын, 75, осыларды біздің қалдырған болатынбыз. Достар, кімге деп ойлайсыздар? Достар, мен оны кімге беремін? Давайте комментарий жазып кетсеңіздер. Бірақ мен оны өзіме, короче, менде қазір 22 мына сундуктар бар, бірақ оны мына екеуін алып тастасақ, даже үшеуін алып тастасақ, бізде 19 сундук бар. Ал қалғандары бізде сундуктар, гем, ана мына сондайларға. Достар, короче, бізде алда қызық видео шығады. Достар, давайте, күтесіздер ма? Давайте бірде видео басталмай тұрып, лайктарын да басып, каналға тіркеліп кетейік. Ал біз болса видеомызды бастаймыз. Ал кеттік, достар, уже біздің видеомызды бастаймыз. Достар, қараңыздар, мен деген бірден сендерге шансты көрсетіп жіберейін, достар. Так, және бізде мынада особый акцияда Сенди сатылып тұр екен. Достар, қараңыздар, 419 гемға. Енді менде 170, 178 ақ гем қалыпты, одан да басқа нәрсеге жұмсаймын. Короче, мына жерде мен деген шанс, қараңыздар, шансқа бізге легендаркалар ғана керек. Легендарка 0,357, достар. Ал гаджетқа енді, как обычно, бізде редкий боец бар ғой, сол редкий боецтің шансымен бірдей. Және менде «Путь к славе» да бір большой ящик бар, менен біреу ақ қана, және мына қалғандары Brawl Passта. Және, достар, көп видео шықпағалы үшін сендерден кешірім сұраймын. Алда енді қызық видеолар часто, көп уақыт бойы шығатын болады. Так, біздің уже бірден 10 гемді алдық, уже 188 гем, мощно, мощно. Так, большой ящик, так, ашамыз. Бізге қазір легендарка дегендер түсіп қалса, вау болады ғой, достар. Бірден күшті боецтер түссе, жақсы болатын еді. Және, достар, бірден менде мега ящик. Давайте бірден каналға тіркеліп кетейік, мына қызыл кнопканы серіліп кетейік, достар, және қасында колокольчикті да баса кетейік. Ал бір, екі, үш, шесть емес, бес. Бізге хотя барлық гаджеттерді түсіріп алсақ екен да, достар. Давайте бізді де қолдап отырыңыздар. Мен де Эмзді прокачать еттім, қалғандарына монета вообще жетпейді ғой, ойбай. Так, 200 монета, уже большой ящик. Давайте, каналға тіркелдіңдер ма? Так, 46, ё-моё, 46-дан да бізге ешқандай светить етпей тұр, достар, иә. Енді кәдімгі браул ящиктен де бізге ешкім түспей жатыр. Енді бізге, айтпақшы, достар, сендер кім жоқ, кім бар екенін айтпаппын ғой, ұмытып кетіппін. Достар, міне, бізде, как обычно, бізде Ворон, Ворон, Сенди және Вольт. Осы Вольтты хроматический, достар, мен осы Вольтпен ойнағым келіп тұр да. Так, бір күні ойнаймыз ол менде. Мега ящик, уже бізде нешінші уровеньдеміз, достар? Мен дұрыс қарамаппын. Давайте. И ё-моё, хотя бы гаджет түссе болатын еді ғой. Так, уже біз 61-ші уровеньге де келіп қалыппыз, достар. Және шанс бізде негізі кішкене более менее нормальный да. Хотя бізге гаджеттерді барлығын түсіріп тастасақ болды. Ё-моё, бізге уже легендаркаға шанс кішкене өскен екен, достар. Так, большой ящик и 58, ё-моё, әйтеуір гаджеттерді түссе, жақсы болатын еді, достар. Кристалл, 20 кристалл, уже біз 208 мына гем. Достар, скрин жасап алайын. Все, жасалынды. Енді біздің мына жері сундуктарымызды ашуды тоқтатпаймыз, біз деген барлығын жалғастыра береміз. Ал кеттік, бір, екі, үш, шоу! Ё-моё. Так, удалительный мен кімге берсем болады екен, а? Давайте біз Брокқа берейікші. Давай Брокты да кішкене дамытайық біз деген. Так, мына жер 34, ага, вот, міне, осыны да Брокқа берейік, достар. Давайте Брокқа качать етіп тастайық. Және мына жерде 75. Давайте барлығын мен Брокқа беріп тастаймын. Брокты да прокачать етуіміз керек. И все. Мына 20 монета қалып кетті, 20 монета, не понял. Так, ё, Брокқа уже маған пассивка керек екен, достар, бірақ менде монета жетпейді екен оны прокачать етейін десем. Так, мега ящик. Давайте каналға тіркелейік. Давайте, алты предмет түссе екен. Бізге әлі ешқандай гаджет, түк түспей жатыр, достар. Давайте, сендер, походу, лайктарыңды баспай, каналға тіркеліп жатқан жоқ сияқтысыңдар да, достар. Давайте каналға тіркелейік, достар, давайте, пожалуйста. И ё-моё, қайсысын тіркелмей жатсыңдар, достар? Ё-моё. Давайте тіркеліп дамытып тастайық. Уже 66, уже бізде 4 сундук қалды да, походу, да. Мен светить ететін шығар деп ойлаған едім, мана 43 монета болғанда. Ё-моё, уже біз деген давайте Брокты бірден прокачать етіп тастайықшы, бірден қазір бізге Брокқа пассивка түсу үшін. Және бізде қазір ар жақта Путь к славе-да бірақ большой ящик бар. Ну, ой, тоқта, мен бір нәрсені қарап жіберейін. Иә. Кішкене нормально, достар, нормально. Нормально деген қалай кетті. Так, большой ящик и хотя бы бізге пассивка түссе екен Брокқа. Пассивка түссе өте мощный болады, достар. Және бізде мына жерде последний мега ящик, и біз деген бұда давайте 6 предмет түссе екен, достар. Давайте каналға тіркелейік, лайк, подписка и 1, 2, 3. Шоу. Ема, достар. 7 предмет, прикинь. Это не сон? Сон? Йо! Достар, прикиньте, маған 7 предмет түсті. Ё-моё, қараңыздар, ё-моё. Сіздерге көп рахмет, лайк басып каналға тіркелгендеріңіз үшін, достар. Енді бізге бір легендарка түссе екен. Ё-моё, бірінші рет маған 7 предмет түсіп тұр, достар. Ё-моё, рахмет. Соңғы, ең соңғы мега ящикта, достар. Давайте біз көрейік ал. Ё-моё, легендарка түссе екен. Давайте лайктарды басып каналға тіркеліп отырайықшы, достар. Ё-моё, мына жерде 2 светить етіп тұр, достар. Давайте мен қазір шық етіп скрин жасайын и мына светить етіп тұрған түссе екен. Походу түскен шығар, білмеймін. Так, бірінші кетті. Так, ё-моё, Эль Примоға, достар, айтпақшы, бізге новыйдан гаджет шықты осы Эль Примоға. Енді осындай бір күні тексеріп көрейік пе, достар? Давайте, егер сіздер көп лайк жинасаңыздар, менің осы Эль Примоның гаджетін тексеріп көремін. Осы новыйдан шыққан пояс астер, бля, осындай кезде аузым тынығып қалады ғой. Астероидов деп тұр, достар. Короче, мына астероидтар лақтырады, достар. Давайте бізде мына жер уже бір светить етіп тұр, достар. Ё-моё. Мен де осы видеода 7 предмет түскенін өте қалаған едім. Все, біздің арманымыз орындалды. Так, бізге енді не түсуі мүмкін? Гаджет, либо пассивка, либо легендаркалар. Бір хроматический. И 1, 2, 3. Ух, ё-моё. Хотя бы пассивка түскенде жақсы болатын еді, достар. Ё-моё, бірақ бізде 7 предметтен 2 карта түсті. Ё-моё. Енді біз деген, мен деген негізі осы легендарка түседі деп ойлаған едім, или мына Брокқа пассивка түседі деп ойлаған едім. Қараңыздар, осы жерден 2 пассивка. Так, әйтеуір қазір осы большой ящиктен бізге бір бір персонаж түссе екен, достар. Давайте дайынсыздар да, лайк, подписка и 1, 2, 3. Давайте аз монета түссе, сөйтіп бізге бір легендаркалары бер, немесе Брокқа пассивка берші, болды. Басқа еш нәрсе сұрамаймын, Суперсел, давай и 58. Ё-моё, қараңыздар, светить етіп тұрған жоқ. Короче, бізге ешкім түспеді. Бірақ бізге мана 7 предмет түсті ғой, достар, мана көрдіңдер ғой. Біреу Пенниға және Эль Примо. Қайда еді Эль Примо? Вот міне, осыларға бізге мана гаджеттер түсті. Және, достар, комментарийға жазып кетейік, қандай видео көргілеріңіз келеді, соны жазып кетіңіздер, достар. Пожалуйста, уже менде идея кішкене аз қалды, достар, сондықтан қандай видео көргілеріңіз келеді, соны жазып кетіңіздер. Сіздермен болған мен Нұртілек.